Сәлеметсіздер ме достар? Бүгін 2-ші сыныпқа арналған есепте тақырыбында диктант жазамыз. Барлығы мәтінде 19 сөз. Алдымен мәтінді толық оқып шығамын. Содан соң диктантымызды жазуға кірісеміз. Есепте. Сен тақтада есепте. 2-ге 2 қосқанда неше болады? Дұрыс. 4 болады. 7 алу 1. Қанша болады? Дұрыс. Өте жақсы. Мінекей достар, мәтінмен таныс болдық. Енді диктантымызды жазуға кірісеміз. Бірінші сөйлем азат жолдан бастап жазамыз. Сен тақтада есепте жазамыз. Сен тақтада есепте. Сөйлемді қайтадан оқимын. Сен тақтада есепте. Келесі сөйлем. 2-ге 2 қосқанда неше болады? Жазамыз. 2-ге 2 қосқанда неше болады? Сөйлемнің соңына сұрақ белгісін қоямыз. 2-ге 2 қосқанда неше болады? Келесі сөйлем. Сөйлем бір сөзден тұрады. Дұрыс. Жазамыз. Дұрыс. Дұрыс. Келесі сөйлем. 4 болады. Жазамыз. 4 болады. Төрт болады. Келесі сөйлем. 7 алу 1. Жазамыз. 7 алу 1. 7 алу 1. Келесі сөйлем. Қанша болады? Жазамыз. Қанша болады? Сұрақ белгісін қоямыз. Қанша болады? Соңғы сөйлем.
Дұрыс. Өте. Жақсы. Жазамыз. Дұрыс. Үтір қоямыз. Өте. Жақсы. Сөйлемді тексереміз. Дұрыс. Өте. Жақсы. Ал енді достар, осымен диктантымыз аяқталды. Қазір мен сіздерге диктантты қайталап оқып беремін. Содан соң экранға мәтіннің толық нұсқасы шығады. Өздеріңізді тексеріп алыңыздар. Видеоның астында диктантты тексеру критериясы жазулы.